Футзалдан Қайрат құрамасы чемпиондыққа бір табан жақын. Алматылық клуб ел біріншілігінің ақтық кезеңінде Рудныйлық Аятты өз алаңында екі мәрте отып, шешуші үшінші ойынға дайындалуда. Матчты бақылап қайтқан әріптесім Мерей Қанапиян жалғастырады. Қайраттың осы маусымдағы аяқ алысы жаман емес. Жерлестеріміз матч басталысымен басымдықты өз қолдарына алып, қарсыластар қақпасына бірнеше қауіпті соққы бағыттады. Жүйелі тактиканың арқасында Эдсон алғаш болып есеп ашып, ойын соңына дейін хет-трик авторы атанды. Диего Фаверо дубль жасаса, Альберт Ақбалықов пен Дәурен Тұрсағұлов бір голдан соқты. Аталмыш ойында тамашалауға жанкүйерлер көп жиналған. Олар өз құрамаларымен соңына дейін бірге болып қолдау білдірді. Мен осы кіші кезімнен футболмен айналысам. Менің сүйікті ойыншым Нарын Серіков. Ол жақсы вратарь. Сало Оразов. Ол мұқты нападающий. Және де ол ешқашан берілмейді. Мен футболды жақсы көремін. Менің ең сүйікті футболшы Лео Игита. Мен одан көп үлгі алып, үлкен футболист болғым келіп тұр. Осылайша екінші матч Қайраттың пайдасына шешілді. Қорытынды есеп 7-2. Алғашқы ойында да алматылық клуб 4-2 есебімен Аяттан басым түскен болатын. Ендігі мақсат ел біріншілігінде топ жарып, Чемпиондар Лигасында үздік өнер көрсету. Енді Қайрат мықты болды. Біз осыған осы ойынға бола дайындалдық. Бүкіл болельщиктерге біз қолдап келген рахмет айтамыз. Лига чемпионатқа қазірден бастап уже дайындық жақсы жүріп жатыр. Бұйырса енді сборда көптеген игроктар келет деген үміттеміз. Айта кетейік, Қайраттың шешуші үшінші ойыны 5 мамырда Руднида өтеді. Егер жеңген жағдайда Қазақстан чемпионатында Қатарынан 19 рет топ жарады. Мерей Қанапиянов, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.